Сәлем, достар! Біздің каналымызға қош келдіңіздер! Сіздермен бірге мен, Аяла, Сабрина және де анам. Бүгінгі біздің видеомыздың тақырыбы back to school болады, яғни біз қазір мектепке керек заттардың барлығын алатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар! Кеттік! Қандай керек? Мынандай юбка Иә. Беріп жатырмыз. Мынандай юбка. Қайсысы дұрыс? Мына материалы Иә, сәлем. Қалай екен? Қалың екен. Міне, достар, мынандай юбка, кофта алып жатырмыз Сабрина. Сабрина, ұнады ма? Лайк. Екен, аламыз осыны. Мына. Біз бағана киімді алдық. Міне, менің қолымда. Сен, саған ұнады ма? Иә. Мен алатын кезек. Магазинге су алу үшін келдік. Чай. Базарға келіп, Аялаға жилетка, юбкамен алып жатырмыз. Сабрина, тұршы бұяққа. Жилетка іздеп әрең таптық қой мына бір жилетканы. Киіп көрсей, Аяла. Қазір киіп көр. Мына юбка ма или ана юбка ма? Бұяққа тұр, Аяла. Жилеткамен, юбкамен. Аяла, ойындағыдай болды ма? Әдемі болды, иә. Күшті ма? Ал міне, бізге ше 59, 59 аның үйге келіп, формасын киіп көрсетіп жатыр. Юбкасы, жилеткасы күшті екен енді, өзіне әдемі жарасты. Айлатқа қара. Сумкасы, оны неден, Қытайдан алып сумкасы, бантигімен өзіне ұнады. Аяла сабаққа дайын. Ал, достар, біз үйге келдік. Енді сіздерге мектепке керек заттарды көрсетейік. Мынау Қытайдан келген сөмкелер, міне. Төрт сумка бергенмін. Сабринанікі Куроми, Аяланікі және екі баламдікі. Достар, енді качестволары күшті келді. Аяланікі, міне, іштері. Енді Сабринаға нулевойға бергем, сөйтсем, бұнікі бірінші класстікі болып кетті, үлкендеу қылып. Оның орнына енді уақытша деп мынаны ұстай тұрады, осыны алдық. Ал енді ары қарай Дәптерлерді көрсетейік. Мына жерде общий тетрадьтер. Бұл жерде олардан 18 ба, 20 штук. Бұл менің ағаларыма сабақта керек болады. Мынау менің Арман деген ағама. Ал, достар, келесі бізде кәдімгі 12 беттік дәптерлер. Бұл жерде олардың 100 штугі. Ал мынау бізде кітап қаптар, осындай екеу. Иә, жылда осындаймен қаптап береміз кітапты. Ішінде 10 штук екен. Иә, барлық кітаптарына жетеді. Келесі бізде мынау Сабрина. Сабринаға санамақ, иә, нулевойға барып осыны пайдаланады мектепке барғанда, санамақты. Ол менікі ол. Ол сенікі. Мына скотчты алдық, өйткені кімге, Сабрина мынандай дәптер керек екен, математика және жазу, көркем жазу, сауат ашу. Осылардың сыртын қаптап, скотчтап бермесем, ол жыртып тастайды деп осыны алдық. Иә, Сабринаға осындай цветной бумага алдық, пластилинмен и мына доскасы бірге. И Сабринада мынандай, міне, ой, пеналын толтырып тастағанбыз. Куроми да Қытайдан келген. Здесь алдында көріп беріңдер. Иә, түрлі түсті. Иә, түрлі түсті қалам. Қаламда. Иә. Мына бетінде бар мынандай А, мынандай ручка. Ручкасы бар. Түрлі түсті. Мяу. Мындай күшті бар. Сабрина, өзің таныстырсай, не аналарын айтсай, ол не ол? Осындай қаламда. Қойдым, қойдым. Қалам ұшын ашасың ба онымен? Анау не? Өшін. Өшіргіш, өзі айтады. Кәне, ана пеналын берші қолына, өзі айтсын. А, айтсай, ашып мынау, айтсай мынау. Не бұл? Сызғыш. Иә. Куроми. Сосын тағы нең бар, айта бер. Ручка. Қандай болады, кән? Куроми. Күшті, ана Куроми ручкасы де бар екен. Оны жазып өшіруге бола ма? Иә, бұл жазып, мынандай өшіретін бар. Мгм. Мынандай жабатын бар. Аха. Жоқ қой. Молодец. Е, саған ұнады ма Иә, пеналың? иә. Пенал. Мамила бар, мамила. Аха, көрсет пеналын, кәні. Күшті екен ана пенал. Мынау мамила дейді. My Melody. Мамила дейді. Достар, келесі бізде енді бұл сабаққа емес. Мынандай мозаика. Мозаиканы біразын істеп қойды бұлар. Әдемі екен. Не істеп қойдың ғой А, бақандай? Аяла мен Сабрина Мына жерде екеуі мозаика. жабыстырып жатыр. Қазір мен жаттап алайыншы. Сондай күнделік алдық. Нұрбақыт Шымкентке оқуға кетіп бара жатыр ол. О, мама, Күнделік алмадық. Аяла мен менікі. Арманға күнделік алдық. Мама, менікі. 6 күндікті іздеп едік, 6 күндік жоқ екен. 5 күндік алдық сөйтіп. Мама, менікі. 25 штук. Негізі 35 штук алғам. Дәптер қылып. Мама, менікі ғой. Аяла 10-ын алды. 25 штук екі балаға бөліп береміз. Екі заман. Екі замазка. Енді барын қазір алдық. Енді кем кетістігін кейін ала береміз деп. Бар осыны алдық. Аяла, сен ондай екі не алып едің ғой? Иә, біреу. Біреу қақты. Сол қойып отырмын ғой. Осы бізде осындай. Пачкалар, ручкалар. Сосын мен өзіме мындай қара қалам, қара паста, сосын ручкалар. Бәрін де. Иә. И Сабрина мен Аяланы барып киіндіріп келдім бүгін. Аялаға үш рубашка келген Қытайдан, рубашка алмадық. Тек қана жаңағы жилетка мен юбка алдық. Сабринаға юбка кофта алдық. Иә. Оны видеода көресіздер. Мама, түсеміз ба? Ал, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Сіздерге ұнады деген ойдамыз. Біздің каналымызға тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Ал болса, қош, сау болыңыздар.